Ассалаумағалейкум, қадірменді мұсылман бауырлар. Бүгін 2 маусым, мінекей Қазақстанға кезекті контейнеріміз атып жатырмыз. Яғни 22-23 контейнер Қазақстанға кетіп жатыр. Енді Аллаға шүкір, Қазақстанымызда утилизациялық алым 50%-ға жеңілдеді. Және енді первичный регистрация деген бар. Алғашқы тіркеу. Соны достаса, онда елімізге Кореядан жылы жаңа әрі орылмаған, соғылмаған көліктер келеді. Мынау Армения, Грузия, Америка, Дубай мемлекеттерінен жақсы бағада көліктер бар, бірақ оларда өкінішке орай орылған, соғылған деген әңгімені естіп жатырмыз. Бізден таза көліктер аласыздар. Мінекей енді Қазақстанға тіпті жылы жаңа Mercedes AMG E350 көлігі Қазақстан кетіп жатыр. Яғни Қазақстанда бұны көліктерді не үшін алады? Өйткені Қазақстанда Mercedes, BMW деген көліктер Қазақстанда қымбат тұрады. Елдің бары Германиядан, Бавариядан немесе Ресейден алып келеді. Бірақ ол қымбат болып шығады. Бұл көліктер сіздер арзан бағада ала аласыздар. Қазақстанды салыстырған кезде 5 миллион, 10 миллион теңге көлемінде арзан түседі. Енді ол көліктің моделіне байланысты, комплектациясына байланысты болады. Одан кейін кезекті жүктелетін көлік полицейт көлігі бар. Қазақстанда полицейт көлігі әрбір адамның отбасына сонда көлік берсін, 7 орындықты болып бөлінеді, және арт жағында бүкіл жағдай жасалған. Жақыннан көрейік. Бұл полицейттің артықшылығы GDI 3,8 литр бензин, 8 сатылы, 295 аттың күші бар. Қазақстанда да осындай сборка көліктер бар, бірақ оларда MPI мотор бар. Мотор нашар, аттың күші 249. Бағасын салыстыратын болсақ, полицейт көлік Кореяда тұрған баға өте тиімді болып келеді. Қазақстанда VIP комплектация шықпайды, Қазақстанда хэштег деген комплектация бар. Бірақ ол растамашка есептегенде 24-25 миллион теңгеге шығады. Соғынан аласыздар. Ал нағыз оригинал көліктерді бізден аласыздар. Және бұл көліктердің артықшылығы ходовкасын 2 жылда жасасаңыздар болады. Жақыннан көліктерді көрейік. Алдыңғы жөткасы 2021-кі, мінекей қазір капотын ашты, аккумуляторын ағытып жатыр. Себебі жолда бір ай, бір жарма жүрген кезде растаможкасы барлығында замекания деген сияқты нәрселер болмас үшін. GDI мотор Кореяда бензин көліктердің, яғни 2/5-тен жоғары қарай көліктерде орнатылады. Нағыз жинесіз көліктерде осы мотор. Ал енді салонын бір көрейік. Сен мына беттен түсіріп. Мінекей үлкен цифровой прибор, және скорость проекциясы, үлкен монитор, 12/3, беспроводной зарядка, стакан салғышы, ручник, жолда жүру, спорт режимі, эко, және қыс режимі, тасты жер, песок барлығына арналған. Және арт жақта бүкіл жағдай жасалған. Артына келетін болсақ, бұл жақта крел акустика жұмыс жасайды. Және үлкен монитор, YouTube барлығын көре аласыздар. Телефон осы жаққа қойып, болатқан әрбір кино болса да осы жақтан көрсетуге болады. Және 2 зон, 3 зоналық климат контроль бар. Арт жағына арналған обдувательный подогрев сиденье, тұтатқыш, стакан салғыш, мультимедиа управлять іштегі ауаны сыртқа тазалайтын, жоғары жағы алькантара барлығы бар. Керемет. Кәсіпкер көлік шығарса, Германия көліктерінен де опцияды ұқсатып шығарады. Пай шіркін, Қазақстанның адамдары Toyota Camry көліктерін жақсы көреді. Себебі Қазақстанның көптеген ойларына шыққан запчасть оңай табылады. Ал Toyota компаниясының нағыз оригинал японский сборка көліктері Кореядан Қазақстанға жеткізіледі. Ал олай болса, жақынырақ келейік. Бұл жақта 2,5 литр бензин, 8 сатылы, 207 аттың күші бар. Бұда тұрған мотор Lexus S 300-де тұрған мотормен бірде. Және RAV4 көлігінде осы мотор. Енді бұда противотуманник жоқ, бірақ артықшылықтары бар. Мына жерде дистроник орналасқан. Және бұл қоңыр түсті
Бізде Қазақстанда ақ немесе қараны ұнатады. Бірақ мынандай қоңыр түсті бұл көлікке өте әсемдік береді. Ал ішін бір көрсетейік. Қанат. Ал. Кәкішкен ал. Ал енді мінекей, есігінде Made in Japan деп жазып тұр, яғни японский сборканы дәлелдейді. Ал ішіне отырайық. Бұл Кореяның көліктерінің кейбір мынау менюларында орыс тіліне ауысатын мүмкіншілік бар екен. Осыны YouTube арнасынан шығарамыз. Сол жақтан көріп үйреніп, көліктеріңіздің орысшаға аударып қойсаңыздар болады. Бірақ өкінішке орай бұл тек қана Корея мемлекетіне жасалғандықтан, мына жағы корейский. Бірақ ода тұрған ештеңе жоқ. Менюде қатты түсінбейтін нәрсе жоқ. Bluetooth орнатасыздар, карта, задний камера болса жеткілікті деп ойлаймыз. Және контрпаласы, бистронегі мінекей, мультируль, авто барасы, мына жағында орны соққышы барлығы. Және мына қоңыр соң өте әдемі. Бұл көліктің де панорамасы үшін қазақтар көп алады. Мінекей. Қазақтар не себепті панораманы жақсы көреді дейсіздер ғой. Мен өз ойымды айтайын. Барлығымыз кигіз үйде өстік. Аспанға жатып алып, жұлдызға қараған бір шіркін демаласын ғой. Мүмкін солай шығар. Жалпы панорама комплектация, панорама болған шірік көлікке өте әсемдік береді. Бірақ бұның өзінің кішігірім минусы бар. Байқамай сындырбасаңыз, енді қайтып несі өте қиын. Ал кезекті үшінші көлігіміз Естан бауырымыздың көлігі. Ағайын бауырлар, Кореяға келіп, еңбек етіп, ақшасын еш жаққа жаратпай, жинап, өзінің армандағы мақсатына жетті. Естан бауырым, темір тұлпарым құтты болсын. Бұған көмектескен өзіміздің ұлан бауырымыз, Instagram жазып қоямыз, қабылдасыңыздар. Мінекей көлік былайша айтқанда хамелеон түске ұқсайды. Алдында дистроник бар. Негізі Естан бауырымыз Toyota Camry жетіс көлігін ұнатқан болатын. Бірақ Кореяның Kia K7 Hyundai Grandeur көлігі Қазақстандағы Toyota Avalon көліктермен тең келеді. Және опцияны айтатын болсақ, Mercedes, BMW, Audi көліктерінен кем емес. Ішіне жақыннан қарайық. Кет. Мінекей панорамасы бар. 5 ключевой доступ. Және ішін айтатын болсақ, қараңыздар, память сиденье, полный электропакет, мажақтаның кожасының бәрі узорымен, терезе екі еселенген, алдыңғы және артқы полный плавиш сиденьясы бар. Дач слепозон, контрпаласы, регулировка фарасы, скорость проекция, щиток приворот, цифровой, 360 градус камера, беспроводная зарядка, аудио сиденье, подогрев сиденье, ручник, барлығы керемет. Былайша айтқанда, бұл көлік бір үй сияқты жағдай жасалған. Арт жағында орны жылытқышы, күннен қорғанатын шторкасы. Тоже терезе екі еселенген. Міне кожасын бәрі өте керемет. Енді көліктің аккумуляторын ағытқаннан кейін анық көрінбеуі мүмкін. Арт жағында USB порттары, зат салғышы бар. Және задний видео регистратор. Бұл көліктің жұмсақтығы Toyota Camry 70-75-тен кем емес. Опция жағын айтатын болсақ, бағана Mercedes, BMW-лан кем емес. Енді осындай көлікті отбасыларға алыңыздар, өкінбейсіздер. Мінекей 4-ші көлігіміз Mercedes E350 AMG Line деп тұр. 2.2 турбо, 9 статалы, 299 аттың күші. Және 2022 0 пробег десекте болады. Заводтан шығып, тікелей сатылған. Бұл көліктің опциялар өте ерекше. Қараңыздар, память сиденьясы. Мына жақта есік нұсқасында орналасқан аудио сиденье, подогрев сиденье. Барлық керемет. Германияның көліктерінің артықшылығы орыс тіліне ауысады екен. Және опция өте керемет. Мінекей жарық шамды қосып қойдық. Сіздер де тапсырыс беріңіздер. Осыны көлік сіздерге де бұйырсын. Бисмиллахиррахманиррахим. Мінекей
Birinchi kөлігimiz kirib bара жатыр. Мінекей күнде полицей нағыз полный комплектация көлік кіріп бара жатыр. Ал міне сен елімізге жетіп, растаможкасында ойдағыдай бағада шығып, және көліктің иесіне табысталсын. Алла қаласа сіздерге де осындай көлік бұйырсын. Сізге де хабарласыңыздар. Келесі алушылар адамдарға да уайымдамаңыздар. Орылмаған, соғылмаған историясы бар көліктерді сіздерге қолдан келгенше тауып береміз. Және тиімді баға. Алаңдама, үй жағыңды айтмаған, мамаңама, бер өзім айта алам. Уайымдама, үйіңе апарам, айналаңда саған бәрі қап-қара. Саған бәрі қап-қара. Көлігіміздің екінші көліктерді Toyota Camry 70 нағыз японский горка, қоңыр түсті, ең керемет түстің эксклюзив түс деп білеміз. Көлікті өте жарасымды. Ал мінекей кезекті үшінші көлігіміз Kia K7 көлігі. Нағыз полный комплектация, 2.5 бензин. Бұда тұрған мотор Kia K8 тұрған мотормен бірдей. Болашақта Kia K8-ді алған жағдайда екеуіне бір запчас кетеді. Бұда енді хамелеон түстеген, өте керемет. Көліктің түрі, жүресі барлығы өте жарасымды. Бизнес класс көлік. Енді Toyota көліктермен салыстыратын болсақ, Toyota Avalon классында тұрған көлік, бірақ бұл көлікте опция деген жетерлік. Мінекей осыны дөңгелектерді ағытып салады іштеріне, және астына Қазақстаннан келген кезде осы өздерінің болттары бар, есіктің тұтқасына төмен жағына қойып қойып шешіп алып аласыздар. Ал мінекей Kia K7 көлігі кәдімгідей барлығы жағы оралды. Қандай керемет. Енді барынша елімізге сырылмай, жырылмай барсын дейміз. Өйткені сондай ақша алғаннан кейін барынша таза барған дұрыс. Ал мінекей үшінші көлік. Ал бисмиллахиррахманиррахим. Ал Кореяда жүріп, еңбек етіп, Нұрсұлтан бауырымыз өзінің отбасына керемет Kia K7 бизнес класс көлігін алды. Олан бауырымыз көмектескен. Ал мінекей кезекті төртінші көлігіміз таза су жаңа 2022 Mercedes AMG Comatic E350 көлігі Қазақстанға бағытталып бара жатыр. Бұл көлік, шынымды айтсам, Қазақстанға алғашқы көлік десек те болады Кореядан. Себебі 2021-20 жылдар кете беруі мүмкін, бірақ 22 жылғы көліктерді бізден көптеп тапсырыс бере бермейді. Бірақ бұл көлік Қазақстанның бағасына қарағанда әжептәуір арзанға түсіп тұр. Яғни Кореядан Mercedes, BMW, Audi, Maybach бағаны Mercedes'ті, Gelenwagen көліктерін тапсырыс берсеңіздер, сіздерге жақсы бағада келеді деп сенімді айта аламын.
Мінекей кезекті 4 көлігіміз Mercedes көлігі. Мінекей Қазақстанға су жаңа Mercedes E350 көлігі кетіп бара жатыр. Mercedes бәрібір ерекше көлік екені бірден білінеді. Кішкене айдап көрдік, жүрісі өте керемет, жақсы екен. Қазақстанға да сіздерге де осындай көліктер бұйырсын. Көңілімізден өте жақсы шықты. Ал мінекей Аллаға шүкір көлігімізді аман-есен жүктедік. Алла қаласа Қазақстанға бір айдың көлемінде жетеді деген ойдамыз. Бізге сенім беріп тапсырыс бергеніңізге үлкен рахмет. Енді Алла қаласа екінші контейнеріміз бүгін жүктелмейді, себебі сағат қазір 10-ның шамасы болып қалды. Алла қаласа ертең жүктеледі. Ертең Kia Carnival 2022 және Hyundai Staria деген көлік бар. Ол көлікке де жақсы обзор түсіреміз. Бізден бірге болыңыздар. Ал енді жақыннан түсіріп жібер. Ал көлігіміздің Қазақстанға барған кезде өздеріңіз асықпай шешіп алыңыздар, абайлаңыздар. Енді қолдан келгенше орадық. Енді кейбір кісілер мында салафан орап жатыр, бірақ қазір жаз уақытында салафаннан кішкене қиын болуы мүмкін. Бірақ енді Аллам жар болсын, барлық аман-есен жетіп, тастымақ жасалып, ойдағыдай болсын дейміз. Келесі видеода жолыққа шамақты сау болайық. Бізге тапсырыс беріңіздер. Ең тиімді бағада, Корея бойынша ең арзан бағада сіздерге көлікті тапсырыс беретін мен. Оны сенімді айта аламын. Идеалықта Корея, есімім Нұрлан. Негізім Таразда, Алматы қаласында, звондап хабарласып келсеңіздер болады. Жақсы, сау болыңыздар.